Сәлем, достар! Короче, қалайсыңдар? Бүгін біз Гугу Гагадан қашатын боламыз. Гугу Гага, білесіздер ғой, иә, монстр ғой. Монстр түрі де бар оның, короче, әртүрлі цвет те де бар ғой. Короче, көк, қызыл, жасыл дейсің бе, фиолетовый, даже қараға шейін бар шығар. Білмеймін, мен ол жағынан жұмысым жоқ, бірақ қызылды көргенмін. Қызыл түрін және де көк, короче, түрлерін көргенмін да. Короче, достар, давайте ең соңғы видеом бар ғой, иә, короче, екінші часть ше. Сол видеоға 150 просмотр жинап тастайық, достар, 150 просмотр. Потом көре, потом үшінші часть шығады, үшінші часть та бізде видео аяқталады. Короче, сондай. Қазір біз мына жерден мініп кетуге бола ма, әлде болмай ма, басқа жерге пайда болып кетіп. Мә, міне берсем екен, жоқ, болды, кете бересіз. А, Гугу Гага, потому что маған жақын жүр. Ол жерде мініп кете алмаймын. Қазір мен плотно артымнан барады да ұстап алады. Немесе қолайырақ етіп істейін бе, сондай бар шығар. Мен бұл, достар, Гугу Гаганың, короче, тауыры маған өп оңай. Потому что мен бұдан алдын полиция қызынан қашқанмын. Даже вообще аниме қызында, даже, короче, таныс бар ғой, таныс деген, короче, ана, короче, қалай десем болады, Squid Game-дегі таныс, короче, содан да қашқанмын, бәрінен қашқанмын, короче, Румидан да қашқанмын, даже Курами, Hello Kitty, бәрінен қашқанмын. Сол үшін бұл маған бәрі изи. Короче, қазір изи дегенде енді бұда да енді сәл қиыншылық болады, туынады ғой енді. Так, уже, достар, мен бір минутта келіп тастадым міне жерге. Мә, айттым ғой сіздерге. Достар, 150 просмотр ұмытып кетпеңіздер, пожалуйста, достар. Екінші часть видеоға 250 просмотр, потому что бізде әлі ол больницада жатыр. Соны, короче, еміне ақша керек, достар. Сіздер 150 просмотр жасаңыздар, бізге тура турадан 15 робукс түседі. Сол үшін, достар, давайте 150 просмотр жинап кетіңдер. Мама, Гугу Гага. Йо, айттым ғой сіздерге, достар, монстр қыз бар деп. А, қуып келе жатыр мен. А, ашық екен мынау. Болды, кеттік. Міне, осы жерде өте берейік. А, жоқ, артымда жоқ екен. Пердебек қызы дейді. Ойбу. Пердебектің фанаттары ма, достар? Пердебектің фанаттары бар ма, достар? Жазып кетіңдер. Ол маған ештеңе, бұл ол маған негізі ешкім емес. Просто айтып жатқаным ғой, ана фан аккаунты бар екен деген сияқты ғой. Пердебектің. Йо, достар, үйге құс кіріп кетті. Короче, қазір мен үйде отырамын ғой, иә. Достар, мына, короче, ойында емес, мына, короче, үйде құс жүр. Үйге құс кіріп кетті. Ой. Осы точно қиын болады, достар. Потому что мен изи өтетін мынау. Қазір қиын болады точно маған. И мына жерге міну вообще қиын ғой. Ё-моё. Нервім шыдамайды ше осыларға. Ойбай, нервім шыдамайды, достар, мынаған менің. Әлде, достар, переход жасаймыз ба, переход? А, достар, айтып кетіңіздерші, переход жасасақ пе? О, міндім, міндім, міндім. Так, мына жағын не істейтін шығармын? Ойбу. Ойбай! Ту, нервім шыдамай жатыр мынаған ше. Блин. Короче, переход болады. Достар, короче, мен мына жерге жеттім переходпенен. Ана жақта уже, ойбай, төрт 5 минуттай өтті мен ол жерде. Достар, сіздер де Гугл Гаганы ойнап көрдіңіздер. Менің нервім шықпай, сіздердің де нервтеріңіз шықсын ал. Десем ойнадым. Сіздер де ойнап көрдіңіздер, достар, қызықты ойын екен. Изи, мысалы, сен ше. Мысалы, сіздер бұны оп-оңай ғой деп отырсаңыздар, Гугл Гага деп кіріп көріңіздер. Нервтеріңіз шығады. Мін алмай кетесіздер, короче. Кеттік, өттік. Кеттік, өтеміз дегенде ғой, короче. Так, бісміллә, бұдан да жығылмайық. Ойбай. Бұт, бұт, ойбай, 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 ойбай. Позор-ай. Қалған жағы точно маған оп-оңай. Достар, точно маған бәрі оңай. Бәрі оңай дегенде енді жаңа көрдіңіздер ғой, нервтарым шыққан уақыттарда болды. Бірақ қалғаны маған изи ғой, изи. Ойбу, позор-ай. Не болды, достар, көтейік. Похуй болды. Кеттік. Йо. Шаршап кеттім өте беріп ше. Жаңа сабақтан келдім да, сабақтан келе салып ше видео түсіру деген. Еще сабақтан келе салып монтаж айтып отырмын ба? Өзімнің кінәм негізі бұл ше. Блин. О, өтемін қазір осы жерден точно өтемін. Потому что мен білем изи екен бұл жер. Оп, оңай. У-у. Айттым ғой сіздерге. Өтіп болдым. Жетеді. Так, қарайтыңыздар, қазір мына жерге мен міне алмаймын, потому что ана жерге мініп, ана жерге туралап міну керек. Сонда міне аламын. Ал міне міндім. Достар, айтпақшы, мен, короче, Дидарменен жарасаймын ба, жараспаймын ба, айтыңыздар, короче. Дидар деген кеше операция болашақ бала ғой. Сонымен жарассам екен, жараспасам екен, давайте, достар, жазып кетіңдер комментарийға. Жарас немесе жараспа, короче, біз бірге тағы да сөйлесейік пе, соны жазып кетіңіздер, короче, достар. Енді әпкемді кешірдім ғой мен ше. Енді оны кешірсем бе екен, әлде кешірмесем бе екен? Жазып кетіңіздер. Кеттік, болды, өтеміз қалған жағынан тағы да. Достар, видео бітейін деп тұр екен ғой, уже 5-ақ минут қалған екен. 5-ақ минут деген негізі көп қой, ол да көп минуттар, потому что ол да уақыт деген сияқты. 5 минутта не істеп үлгермейсің. Вообще сөз оқып үлгересің, жаттап үлгересің, оқып та үлгересің, жазып та үлгересің, жеп те үлгересің деген сияқты ғой. Бәріне үлгересің, короче, ше. Шынын айтсам, мына жерден точно мен қазір өте алмаймын, потому что сезіп тұрмын мен бір жерім. Но потому что шынайы ойын алдын бізде, короче, өткізіп жіберіп еді. Ал мынау вообще, айттым ғой. Өте алмаймын дедім ғой, өте алмаймын. Бісміллә, тиіп кетейін деп еді ғой. А, болды, тимеді. Короче, осы жерде қазір білемін ғой. Дұрыс. Басым шашылып, жерге опыртылып кетіп жүре ме? Айбай, мына шыға берді ғой. Адам бір ойнайық десе, ойнатқызбай. Нервім шығып тұр ше, достар, маған. Адам өткізбей, арам ойын мынаны. Вообще. Міне, міне, болды, басым істеді мен. Давай ізіне өте берейік. Сол негізі қазір білесіздер ғой, уже бір ақ уровень қалды. Ахаха. Кеттік. Жалғастырайық. Ойынымызды, видеомызды да. Болды, кеттік. Бісміллә, бісміллә. А, Гугу Гага. Гугу Гаганы ойлап тапқан адам. Ё-моё, ай, ойбай, о, жаным тез келтірдім, тез кетірдім, короче, қазір енді ептей аламын мен қалғанда. А, а, мен өлтіріп жатыр, достар. А, көмектесіңіздер, достар. Ойбай, ойбай, а! Маған жабу кеткен емес, мен бұған жабуым керек еді, потому что. Ойбай. Өлтіріп тастар адамды. Істесем болады. О, жоқ, атып жатырмын мен, дұрыс, иә, достар. Қазір атып жатырмын, бұл өледі, потом мен жеңіске ерісемін деген сияқты. Достар, 150 просмотрдан ұмытып кетпеңіздер, 150 просмотр жинаңыздар, короче, достар, сол видеоға, потому что ем керек деген сияқты. Сонда бізде 15 мың робокс жиналады. Ай! Бұл да магазинге. Ту, андай ғой қазір ше. Бұл жағын сөйлемей қойсам да болады, потому что қазір өте алмайтыным айдан анық. Ойбай, ойбай. Болды, сөйлемей қойсам да болады қазір, потому что ұтыламын. Айттым ма? Достар, сіздерге айтқаным да бар, иә? Айттым ғой, міне алмаймын мына жерден. Өзі бейшара сондай жерде жүремін ғой. Тупойланып ше. Басым жасама деген сияқты. Мә. Не болып кетті? Шаршап кеттім ғой, айттым ғой сіздерге, достар. Болды, короче, мен сөйлемей өтемін. Өтіп келе жатырмын. Опа, оп. Оп. О, достар, мен өтіп жатырмын. Ура! Жандарым, өтіп жатырмын. О! Достар, өттім. Достар, біздің видео аяқталды. Сен сау болыңдар, жандарым. 150 просмотрдан кетпедіңдер. Пожалуйста, достар, операция тез болсын, достар. Тез емделіп кетсе екен. Сонда кейін мен ответ беремін оған. Жандар, пока. 150 просмотр. Достар, кешіремін, кешірмеймін бе? Давай жазып кетіңіздер сонда. Даш, даш.